Мен Қызылорда қаласынан Нұрғалиева Асылхан. Нау, кешегі қаңтар қырғынындағы 5-ші қаңтар күні балам ГОБД жақта оң аяғына жарақат алып, оқ тиіп, санына содан ауруханаға түсті. Ауруханада жатып шығып үйге келгеннен кейін 12-ші қаңтар күні полиция қызметкерлері үйден келіп алып кетті. Сол алып кеткеннен баламды әптен азаптап, ұрып соғып, басын жарып өздерінің жағы несіне қол қағазға қол қойғызып алған. Баламның айтуы бойынша қағазда не жазылғанын балама оқытпаған. Тек ұрып соғып, оқ деген жеріне зақым келтіріп, өзі зорға жүріп барған бала солай қағаздарға қол қойғызбаған. Ұрып соққан адамдары тергеушісі Мадияр Пірмаш қосыла, төрт қасында төрт адамы бар, бесеуі жабыла баламды сабап әптен сабаған. Содан басы жарылған. Біз ол жөнінде арыздандық. Бірақ ол арыз қаралып жатыр ма, қаралмай жатыр ма, оны білмедім. Біле алмай отырмын, шындығына келгенде. Баламның мойнына 272-нің 2-ші бөлігі статьясын іліп отыр. Балам 5 күні жұмыстан шығып, сол жаққа не болып жатқанын көргісі келіп барған. Сағат 8-дің кезінде, 8 шамасында барды. Аяғына сағат 9:30-да жарақат оқ тиіп, жарақат алып ауруханаға түсті. 9:30-да түсті ауруханаға. Содан берен балам изоляторда жатыр. Адвокат жалдадым, бірақ адвокаттың ақшасын төлей алмай отқаныма байланысты. Білмеймін, адвокатым да мардымды жұмыс жасай алмай отыр ма деп ойлап отырмын өзім. Сол сөз сіздерден бір көмек болса, адвокат жағынан болсын. Өзім жалғызбасты анамын. Балам үлкенім осы ұл Шыңғыс ханым. Одан кейін кішкентай үш қызым бар. Не айтатын, сол сіздерден бір көмек болса, қол үшін берсеңіздер.